Тамашалар отырғанымыз. Бүгін біз жалпы геометрия курсын ары қарата жалғастырамыз. Бүгін өтетін тақырыптарын жазып қояйық. Бүгін бізде жалпы өмірде пирамиданы кездестірдік пе? Естуіміз бар ма? Қайда кездестірдіңіздер? Египет. Жалпы сіздер білесіздер, Египетте пирамиданың ең бірінші қаланғанын. Енді сол Египетке барып саяхат жасап көрейік. Орталарыңызда кез келген бір студент маған шығара қойса, мына алдарыңызда Airbox арқылы ол бізге виртуалды түрде Египет еліне саяхат жасап көреміз. Қазір сізге белгілі бір Google программасы арқылы Египетке саяхат жасап көрейік. Саяхат жасап көреміз. Мына қазір біздің теманы көріп тұрғаны. Қараңыздар. Айналасында не көріп тұрсыздар балдар? Пирамида, Біздер қазір сіздердің алдарыңызға қарапайым пирамиданы сурет салғаннан көрі осындай пирамида көрсеткені жөн көріп отырмын. Тиман, қалай ойлайсың? Қандай ерекшелік бар ма? Ерекшелік жоқ, пирамида көріп тұрсың, Жақсы, рахмет. Қазіргі кезде Египетті көріп тұрған, Египеттің айналасында Египетте саяхат жасап жүрміз. Айналада қалай осы пирамида арқылы сіздерге жалпы мағлұматтар беріп өтейін. Қазіргі техниканың дамуына байланысты көптеген программалар бар. Соны біз қазіргі уақытта қолдану үстіндеміз. Қазір сіздерге айналаларымызға пирамиданың өзінің сұлбасын көрсетейін. Көріп тұр ма? Бұл біздерде пирамида, осы пирамиданың өзінің биіктігі бар, көріп тұрғандарыңыздай. Видеода көріп тұр ғой, Оны біз әртүрлі смартфондар арқылы көлемін жалпы түрде шынайы түрде көре аламыз. Енді осы пирамиданың көлемін тауға жалпы сіздерге түсіндіріп кетейін. Пирамида біздерде суреттерге көріп тұрғанымыздай пирамида неше түрлісі бар. Бұл пирамиданың табаны ең бірінші табаны төртбұрыш болып келетін пирамиданы алайық. Биіктігі S болатын, S болатын пирамиданы аламыз. Осы пирамиданың көлемін табу біздерде формуласы бар. В тең болады 3/1 S көбейтілген H. Бұндағы S дегеніміз ол табанның ауданы, H дегеніміз ол SO биіктігі. Яғни мысал келтіріп кетейік. Мысалы, биіктігі 12 сантиметр болатын, табанның бір қыры, бізді аға тең болатын болса, квадрат болып келетін пирамиданың табанның бір қыры 5 сантиметр болатын болса, пирамиданың көлемін қалай табамыз? Пирамиданың көлемін қалай береміз? Формула бойынша 3/1 S көбейтілген H еді, бірінші S-ті тауып алайық. S-ті табу үшін, яғни ауданды табу үшін, біздерден табаны квадрат болғандықтан квадратынан пайдаланамыз. Ұзындығы мен ені сурет арқылы табады. Бұл жерде отырағы, бұл жерде біздерде квадрат болғандықтан аудан тек қана барлығы тең, яғни мен ол кезде аны аға қойып салсам, ауданы шыға келеді. Бізде ауданың 5 сантиметр болғандықтан неге тең болады? 25 сантиметр квадрат. Енді көлемін табамыз, В тең болады 3/1 S көбейтілген S біз неге тең болды? 25 сантиметр квадрат. 25 сантиметрге тең болды. Көбейтілген 12. Көбейтілген 12 дұрыс айтасыздар. 3 пен 12-ні қысқартып жіберсек, 4-ші бөлеске өтеміз, неге тең болады? 100-ге тең болады. 100 сантиметр не болады? Куб болады. Алдарыңызда осы геометрияны сіздерге барлық сабақтарды көрсетіп жүрмін. Енді осы пирамиданы көрсете салайын. Сіздердің алдарыңызда беріліп тұрған мінекей координаталар, Осы
координатаға. Қазір мен пирамиданы салайын. Мына пирамида координаты осындай. Қызылы бұл біздерде координатымыздың ұзындығы, көгі бұл ені, жасыл бұл биіктік. Осындай түрде күнделікті өмірімізде пирамидалардың көлемін табуға арналған есептерді осылай шығара берулеріңізге болады. Яғни көз алдарыңызға қарапайым сызықтар көріп, өздеріңіздің қолдарыңыздағы смартфон арқылы осындай фигуралардың көмегімен есептеріңізді шығара берулеріңізге болады. Виртуалды математика. Яғни қазір осы есеп бұл жерде сіздерге тапсырма беріледі. Сол тапсырманы орындау мақсатында қазір қойған мақсатымызға жететін боламыз. Тақтаға кім шығады? Қазір Махаббатқа мен виртуалды ойын беремін. Махаббат, алдында не көріп тұрсың? Пирамида. Пирамида, иә? Әлішер, сен жазып отыр. Сол пирамиданың биіктігі неге жетеді? Қарап жібер. Қабылдасында биіктігі 400 сантиметр кетен, иә? 400 сантиметр. Табаны не кетен? Табаны қандай? 4 бұрыш па берілген? 3 бұрыш па? 4 бұрыш. Табаның бұрғыры 300 сантиметр, иә? 300 сантиметр. Осы айналына қараш. Айнала сұрақ берілген ба? Иә. Сұрақта пирамиданың көлемін табуға есеп берілген. Иә? Қандай жауаптары бар, қарай жүрші? А жауабы 36 метр куб, Б жауабы 16 метр куб, С жауабы 12 метр куб. Жақсы, енді осына Әлішер маған есептеп бере ол, қаншаға тең болатын? 9 метр квадрат, иә? Жақсы, әрі қарай енді көлемін табуға тең болады. 3-те 1, 9, 4 сантиметр, неше метр? 4, иә? Тең болады, неге тең болады? 12 метр куб. 12 метр куб деген бар, Махаббат бар. Сол 12 метр таңдай ғой, көк жан тұр, иә? 12 метр таңдаған. Жан тұр ма? Көк жан тұр ма? 12 метр жанына бараға точка метр. Иә? Көк жан тұр ғой? Жақсы, яғни біздің жауабымыз дұрыс деген сөз. Рахмет, отырғанымызды. Көңілдеріміз селдірту мақсатында ойын ұйымдастырғым келіп отыр. Тақтаға тыңшылар бір студент келе қойса. Селдірту ойынына жүрек, әлші қаптай тұрғарайыншы. Балыр саған көмектеседі. Айналаңда кез келген біреуін таңдап стартқа басамын. Жауап берейік. Чейтен, тезші. Бұл арқылы алдағы уақытта сіздерге осындай виртуалды ойынды құрастыру керек болады. Сол мақсатында сіздерге осындай ойындар ұйымдастырып жатырмыз. Сіздер техникалардан кешсіздер, қарапайым есептерді көбейтпеген көріп, виртуалды ойынға өте ыңғайлы. Жақсы балалар, бүгін біз қандай тақырып өттік? Пирамида. Жалпы осы уақытқа өтіп жатырған сабақтарға қарағанда бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңіз қандай? Не ұнады сіздерге? Пирамиданы виртуал түрде көру және есептерді виртуал түрде шығару. Сізге көп жақсы ұнады, иә? Жақсы, рахмет. Әлішер. Сол виртуалды ойын арқылы есептерді шығару. Жақсы. Жалпы бүгінгі сабақтарымыз маған өте ұнады, талпыныстарымыз. Бүгінгі сабаққа қатысқан Еркебұланға, Әлішерге 5 деген бағаларды беремін. Алдағы уақытта қалған студенттерімізде жақсы өз өздерін көрсетеді деген ойдамын. Көп рахмет. Сабақ ұнады ма?